Итті емес, қасқыр демес, жай ғана батыр. Дисней мультфильмдегі құтқарушы ит туралы дәл осы ұран Алматыдағы ит жарысының бірінші чемпионатына сай келеді. Ондаған ит төрт бағыт бойынша жарысқа түсті. Көсем жегілу бағыты негізінде алтауы жегіліп жарысқа түскен. Бапкердің басқаруымен олар 700 метрлік қашықтықты бағындыруға тырысты. Экипаж жылдамдығының қатты болғаны соншалықты тоқтату үшін біраз тер төгуге тура келді. Қатысушылардың басым бөлігі хаски тұқымдас иттер, алайда жарысқа панда атты жас ротвейлер қатысты. Есе Наталья Соловьева 700 метрді шаңғымен өтті. Мына жерде итпен бірге шаңғымен жүрген спортшы жалғыз мен ғана. Басқа итпен дайындалған болатынбыз, бірақ бүгін оның денсаулығы жарамады. Сондықтан еш дайындықсыз осы ротвейлермен шоуға тура келді. Ол менің үмітімді алдамады. Итімдің аты Афина, 400 метр жүгіреміз каникулос деген. Сол поезд өзіме бағалам, итқа қосам, мына жерге шлейк аға. 400 метр жүгіреміз. Итті көсем жегу жарысы тұңғыш рет 1850 жылы өткізілген. Ол Канада елінде болған еді. Бір жарым ғасыр өткен соң итті көсем жегу жарысы бүкіл әлемге тарады. Егер жегілетін иттер тек қарлы жерлерде кездессе, қазір оларда барлық құрлықтарда өсіреді. Олардың арасында ең танымалы хаски тұқымдас иттер. Біз иттерді Македониядан, Польшадан, Ресейден әкелдік. Сонымен қатар осында иттерді Алматыдан да табуға болады. Адамдардың осы тұқымға қызығушылығы күн сайын артуда. Өйткені ол өте мейірімді. Адамдарға еш қастық ойламайды. Оларды көмбеде ұстап тұру үшін бірнеше адам қажет болатынын өз көздеріңізбен көрерсіздер. Жарыс аяқталған соң қатысушылар мақтау қағаздары мен сыйлықтарға бөленді. Алматыда альпинизмнің жаңа түрі бойынша Қазақстанның ашық біріншілігі өтті. Жарысқа 30-дан астам кәсіпқой спортшылар қатысқан. Альпинизм денсаулыққа өте пайдалы. Қар үстінде жаяу жүруді қажет ететін бұл спортқа әсіресе жастар көп қызығады. Кез келген әуесқой қатарымызға қосылып, өз күшін сынай алады. Қартабан деп аталатын құралмен жаяу жүргіншілер таулы аймақтарды басып өтеді. Мұндай аяқ киім қаладағы дүкендерде 20 мың теңгеден сатылады. Мен альпинизммен 4 жылдан астам уақыт айналысып келем. Демалыс күндері қартабан киіп тауға шығам. Өте ыңғайлы жабдық. Әсіресе қарлы жерме жүргенге жайлы. Қартабан альпинизмнің ресми сайысына кіреді. Халықаралық альпинизм федерациясы бұл спорт түрін жеке бағыт бойынша дамытып, насихаттауды мақсат етіп отыр. Алматы легионы баскетболдан Ресей суперлигасы аясында Родничок командасын қабылдады. Александр Черновтың шәкірттері кездесудің бірінші минуттарынан ақ шабуылдап алға шықты. Достық спорт кешенінде жиналған жанкүйерлер алматылық ұжымға күшті қолдау көрсеткен. Алайда ресейлік команда есеп бойынша алға шығып, нәтижені қорытындылады. 67-71. Түркиялық төреші Мехмет Эрдо ойынды тамашалады. Құрметті қонақ, Алматыға Қазақстан баскетбол федерациясының шақыртуымен келді. Мен Алматыға алғаш рет келіп отырмын. Әріптестеріме үлкен рахмет. Команданың ойын деңгейі жақсы, әсіресе ойыншылардың жекелей шеберлігі таңғалдырды. Легион командасының болашағы зор деп ойлайым. Алматы легионы келесі ойында достық спорт кешенінде ақпанның 5-і күні ресейлік Парма командасына қарсы өткізеді. Олжас Нұрасқан, Дана Хасенова, спорт жаңалықтары.